Сәлем достар, сіздермен бірге мен Жамбо KZ. Бүгін біз Майнкрафт PE-ге мод жазуды көрсететін боламыз. Және де мынандай обойды қараңыздар, бұл өзімен түс ауыса береді және де қозғалады. Ең бірінші обой жазуды үйретейін. Мінекей сіздер мынандай программа жазып аласыздар. Electric Life Wallpaper деген. Осыны жазасыздар мінекей. Осыны. Сосын өзіңіз сохранить етесіз. Болды, бұл сөз емес қой. Так, достар, енді Майнкрафт PE-ге қалай мод жазуға болады? Ол үшін бізге Майнкрафттан Майнкрафт PE де керек емес. Міне менің Майнкрафтым бар, бірақ керек емес. Так, қараңыздар. Сіздер мынандай Inner Core деген программа жазып аласыздар. Бұл ойын. Бұған мод жазылады және де бұл Майнкрафт PE. Осыған кіреміз. Мінекей кіріп жатырмыз. Мен де 40 мод жазып алдым мен. Бұны қосылып ойнауға бола ма білмеймін, бірақ мен ойнап көрген жоқпын қосылып. Қазір достар қосылғанша жалғастырамын. Достар, мінекей қосылып қалды. Қосылған шығар. Хоп, қосылды. Мінекей мынау скинім, ауыстырған жоқпын. Скинде атымды да. Ең бірінші мынаған кіреміз. Қараңыздар, мұнда түрлі модтар бар. 46 мод бар. Мінекей достар, 46-ны іште тұрып, мынаны бассаңыздар, қараңыздар, келесі модтарға көше береді. Міне мына оружие модты менде бар, жазып көріңіздер. Мен мысалға бір мод жазып көрсетейін сіздерге. Мына печка мод жазам. Мінекей достар, бүйтіп тұрса, шықпай жатыр деп ойламаңыздар, төбеге қарай бүйтіп іздесеңіздер шығады ол. Мына печканы жазайын ба, жазбай жазбай қойшы. Достар, мінекей мына популярный дегенді бассаңыздар, мынандай ауысады. Осыны бүйтіп те ауысуға болады. Көрдіңіздер ғой достар, мен қазір біреуін жазайын. Так. Опа, достар, мен мынаны жазамын, мультикрафт дейді. Қараңыздар, установить басамыз, да. Болды. Барлық мод жазып болғаннан кейін, қараңыздар, мен модтарым көрсетейін, мына Inner Core деген тұрады. Соған кіресіздер. Мінекей менде бар модтар. Осы модтар менде бар. Өшіре салайын ба деп. Бұл мод ұнамайды. Мына қалай өшіреді? Так, достар, білмедім. Мінекей осындай модтар. Және де Y басасыздар. Мінекей менің екі нем бар. Мод пен выживание және де мод. Мінекей добавить друга дейді. Қосуға бола ма, болмай ма білмеймін. Бір Майнкрафт PE бұл. Мінекей Майнкрафт PE болса да бета, және де версиясы бар басқаша. Және де достар, мод жазып болғаннан кейін қараңыздар, міне. Жаңа бір мод жаздық, иә? Бір мод жаздық. Оны жазып болғаннан кейін бүйтесіздер. Ойыннан шығасыздар. Мынаны жоғалтасыздар. Және де ойынға қайттан кіресіздер. Так, достар, мінекей менде 10 модым бар. 10 үшін жазып болып жатырмын осымен. Маған бұны бір ютубер үйреткен болатын. Майнкрафтта, Майнкрафт PE-де керек емес. Осындай приложениемен рахаттап модтар жазылып сөйтіп ойнай беруге болады. Бұның аты қайталаймын, Inner Core. Ағылшынша Play Market'тен жазып алуға болады. Достар, ашты. Қараңыздар, енді жаңағы жазған модымызды көрейік. Так, не мынау? Түсінбедім. Так, достар, мінекей біздің жаңағы жазған модымыз. Қайтадан играть басамыз. Так, мод выживания деймін ба? Мод. Және міне, мынаған кірейік. Достар, сіздерге тағы бір құпия сөз көрсетейін. Бұл да емес. Мінекей, модтар шықты қолымыздан. Мінекей, мынандай оружияларынан шықты. Меч қайда екен? Так. Мынаған нелер салып қояйын. Мінекей, достар, менің жазған модтарым өте көп.